Бүгінгі әңгімеміз шағын және орта бизнестің алдында тұрған кедергілер жайында болмақ. Өйткені бұл мәселе бүгін мемлекет басшысының қатысуымен өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында көтерілді. Жан-жақты талқыға салғаннан кейін сала мамандары оны шешуге қатысты ұсыныстарын жасады. Сонымен кәсіпкерлерді қазір не толғандырады? Қандай кедергілер тұр және оны қалай шешеміз деген сауалдарға жауап алу үшін студиямызға Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары Нұржан Әлтаевты шақырып отырмыз. Нұржан Бауыржанұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сонымен енді сіз бірер минут бұрын аяқталған үкіметтің кеңейтілген отырысына қатыстыңыз. Жалпы осы кәсіпкерлер алдында тұрған кедергілерге қатысты қандай мәселелер көтерілді жиында? Ең біріншіде қазір мынау дүниежүзілік экономикалық дағдарысқа байланысты, одан кейін мынау көрші мемлекеттеріміз, мынау Ресей Федерациясының жаңағы нарығы кішкене жаңағы құлдырағаннан кейін біздің бұның алдында экспортқа шығарып жүрген жаңағы тауарларымыздың сату несі кішкене қысылды. Сондықтан ең біріншіден қазір отандық мынау кәсіпкерлердің, кәсіпорындардың қаржы тапшылығы пайда болды. Жылдың басынан екінші деңгейдегі банктер өзінің пайыздық ставкасын жаңа 21%-ға дейін көтеріп жіберді. Тек қана жаңа кредиттерді доллармен ғана төменгі пайызбен береміз. Егер теңгемен алатын болсаңыз, онда жаңа 21%-ға дейін көтерді. Сондықтан қазіргі ең бірінші шешу керек мәселе ол кәсіпорындарға мынау шағын пайыздық ставкамен жаңаға кредиттер керек. Сондықтан бүгін шешім қабылданды 200 миллиард теңгедей жаңағы осындай экономиканы кредиттауға мынау оборотные средства дейміз ғой, жаңағы айналымдағы қаржы осы кәсіпорындарға берілетін болды екінші деңгейде банктер арқылы. Ол бірінші мәселе. Екінші үлкен мәселе осындай жаңағы уақытта ең біріншіден мынау біздің ойымызша мемлекеттік сатып алу және мынау ұлттық компаниялардың сатып алуы, содан кейін мынау жер қойнауын пайдаланушылардың сатып алуын бәрін ең біріншіден отандық кәсіпорындарға бұруымыз керек. Оны қарайтын болсақ, өткен жылы осы 2016 жылы ол 9 триллион теңгеден астам жаңа қаражат. Ол мынау мемлекеттік сатып алу бар ішінде, ұлттық нелердің жаңа компаниялардың сатып алу, Самұрық қазына бар. Одан кейін мынау жер қойнауын пайдаланушылар. Сондықтан соның ең біріншіден жаңа тауарларды шетелден алмай, өзіміздің отандық кәсіпорындардан соны алу керек. Сол жағынан қазір үкімет соған біраз жаңа қадамдарды жасап, біраз шешімдер қабылданатын болады. Жаңа ғана айтып өттіңіз, ең бірінші мәселе бұл екінші деңгейлі банктерден несие алу кезінде пайда болатын кедергілер ғой. Бұны шешу мақсатында сонда қосымша қаражат тартылып отыр қазір. Бұл жерден бұдан бөлек енді сіздердің ұлттық кәсіпкерлер палатасының жанында шағын несиелендіру бағдарламасы бар ғой. Жалпы осы бастама мәселені реттеуге қаншалықты көмектесе алады? Бұл біріншіден елбасы біздің бәріміздің алдында бір тапсырманы қойып отыр. 2050 жылға дейін біз жаңа шағын және орта бизнес субъектілерінің шығарған өнімін мынау біздің ұлттық жалпы өнімнің 50%-ына дейін жеткізуіміз керек. Бұл үлкен мәселе. Қазіргі таңда осы жылға қарайтын болсақ, ол 25% құрап отыр. Сондықтан біз оны 2 есеге дейін жаңа көтеруіміз керек. Оны қалай жасаймыз? Бұл тапсырманы орындау үшін біз жаппай жаңағы көп өзіміздің азаматтарды, әсіресе жұмысшы жүрген азаматтарды, немесе жаңағы ауылда жүрген көптеген азаматтарды кәсіпкерлікке тартуымыз керек. Ол кәсіпкерлікке тарту үшін ең біріншіден оларды үйретуіміз керек. Кәсіпкерлікпен қалай айналысу керек. Қалай өзінің ісіңді бастау. Біз өткен жылы көптеген жаңа әр аудан орталығында осындай жаңа кәсіпкерлік қызмет көрсету орталықтарын аштық. Енді екінші мәселе оларға қаражат керек. Біз оларды үйреттік, енді ары қарай сол өзінің бизнесін бастау үшін бір шағын қаражат керек. Сондықтан біз мынау спонсорлардан біраз қаражат алып, осы жылы 1,5 миллиард теңге спонсорлардың жаңағы кәсіпкерлердің қаражаты бойынша алып, осы микрокредиттерге жаңа қазір 5 облыста осындай кредиттер беріп жатырмыз. 1,5 миллиард теңге демеушілерден тарттық, содан кейін 1,5 миллиард теңге сол 5 облыстың әкімшіліктері берді. Сонда 3 миллиард теңге, сол 3 миллиард теңгемен қазір шағын несиелерді беріп жатырмыз. Оны бастадық осыдан 1 ай бұрын. Қазір біраз сол 5 облыстағы жаңа кәсіпкерлер өздерінің ісін бастады. Түсінікті. Енді осы шағын несиелерге қатысты көпшілік көрермендерден келетін сұрақ, мынау ауыл шаруашылығы саласына белгілі бір басымдық беріле ме дейді. Ең біріншіден біз сол ауыл шаруашылығындағы жаңағы кооперативтерге басым бөлік соларға, өйткені қазір біз қарап отырмыз, мынау шағын фермерлер
өзінің жаңағы тауарын сатуға кішкене қиын болады олар. Өйткені мынау сауда орталықтарына шығатын болса, олардың мынау объемы дейміз ғой, аз. Ал мынау сауда орталықтары жаңағы үлкен объемдармен сұрайды. Ресей Федерациясының нарығы да үлкен объемдарды сұрайды. Олар айтады, бізге 5000 тонна алма керек. Там 8000 тонна ет керек. Жаңа шағын фермер өзі шығарамайды. Сондықтан біз осы кооперативтерге жаңа фермерлерді қосып, сол қосылған жаңағы объемменен жаңа сол нарыққа, сол сауда орталықтарына шығуымыз керек. Сондықтан біз микрокредиттерді ең біріншіден сол кооперативтерге береміз. Түсінікті. Жалпы сөздеріңізден байқап отқаным, мынау бізде өндіріс бар бұрынғы қарқында, бірақ жаңа оны өткізу нарығы. Өткізу нарығы, өйткені қазір мынау біздің көршілес мемлекеттердің, оларда да жаңа мынау экономия, дүниежүзілік экономикалық дағдарысқа байланысты қазір олардың нарықтары қысылып жатыр. Сондықтан қаражат бұрынғыдан қарағанда қаражат қазір аздау түсіп жатыр. Сондықтан енді қалай бұл тұрғыдан шығуға болады? Жалпы қандай ұсыныстар жасалды? Ең біріншіден сол жаңағы айтқандай, мына 9 триллион жаңа тапсырыстар бар. 9 триллион теңге тапсырыстар. Ол мемлекеттік тапсырыстар, ұлттық компаниялардың тапсырыстары, содан кейін жер қойнауы пайдаланушылардың тапсырыстары. Соны ең біріншіден осы 1-2 жылда біз жаңағы тек қана отандық кәсіпорындарға соларға бұруымыз керек. Бұл өте маңызды мәселе. Түсінікті. Мынау әлемдік дағдарыспен күрес жолдарының бірі ретінде мемлекет басшысы мынау жұмыссыздықты жою деген тапсырма қойған болатын. Енді осы тұрғыда бүгін ұлттық экономика министрі бірқатар сандарды айтып кетті. Қазір жұмыспен қамтылған, енді қателеспесем, 2015 жылдың қорытындысы бойынша 3 миллион 140 мың адам бар екен. Осы жерден де сіз ашып айтып берсеңіз, бұл жерден де жалаң сандар айтылды ғой, жалпы нақты қандай шаралар атқарылып жатыр, әсіресе осы ұлттық кәсіпкерлер палатасы тарапынан? Жаңағы айтқандай, біз ең біріншіден сол мынау ауылдық жерлерге, әсіресе осы ауыл шаруашылығымен айналысатын жаңағы аудандарға ең біріншіден осы кәсіпкерлікке, шағын және орта бизнеске тарту бойынша үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Өткен жылы сол кәсіпкерлік қызмет көрсету орталықтары ашылды. Енді осы жылы мынау агрокомпетенциялық орталықтарды сол жерде жасаймыз. Ол жерде әркім мынау егер жылыжай салам дейтін болса, сол жылыжайды қалай жасауға болады? Егер мынау мал шаруашылығымен айналысатын болатын болса, соның жаңа мамандары әр ауданда отырып, соларға көмектесіп, наставник ретінде көмектесіп, жаңа қолынан жетектеп, жаңа соған көмектесетін біз мамандарды қазір әр ауданға қоятын боламыз. Үшіншіден ол шағын несие, бұны көбейтуіміз керек. Мынау біз беріп жатқан несиелер ол жеткілікті емес. Сондықтан біз қазір мынау Қазагро ұлттық қорымен де сөйлесіп жатырмыз. Осы жылы 5 миллиард теңгені осы шағын несиеге бұру. Көрермендерден сұрақ келді, мынау тұрғындарды жұмыспен қамтуда қандай бағыттарға басымдық беріледі дейді. Белгілі бір бағыттар таңдала ма жалпы? Ондай бар ма бағдарлама? Ең біріншіден бізде жаңағы мынау қазір біз кәсіпорындардың бәрін сұрап көрдік әр облыстарда. Сол кәсіпорындарда қазір 140 мыңнан астам маман жетіспей жатыр. 140 мыңнан астам маман жетіспейді қазір. Маман жетіспейді қазір. Бірақ олар жаңа жұмысшы мамандар. Содан кейін әр жақта, мәселен, мынау солтүстік өңірлерде мамандар жетіспейді. Ал оңтүстікте бізде жаңағы адамдар саны көп. Сондықтан бұл жерде мынау миграция болу керек. Оңтүстік өңірлерден солтүстік өңірлерге көбірек жаңағы азаматтарымыз жіберіп, жастарды әсіресе сол жерге жіберіп оқытып, сол жердегі кәсіпорындарға жұмысқа орналастыруымыз керек. Ал біздің санауымыз бойынша 140 мыңнан астам жаңа маман жетіспейді. 140 мың деген енді бірталай сан ғой. Біз керінше мысалы кезде екі қолға бір күрек таппай жүргендер туралы айтады, ал мына жерде жаңа жетіспейтін мамандар бірталай екен. Бұл тұрғыда енді сіздерде дуалды оқыту жүйесі бар ғой. Осы бастама мәселені шешіп бере ала ма болашақта? Ол шеше алады. Біз қазір мынау жұмыспен қамту бағдарламасы аясында да министрліктермен, әкімшіліктермен келістік. Ең біріншіден жаңағы мынау оқытып жатқан колледждердің, олардың мынау программаларын өзгерту. Қазір сонда оқу бағдарламасы бір бөлек, мынау тәжірибе жүзіндегі іс бір бөлек болып тұр ғой. Өйткені кәсіпорындарға бір мамандар керек, ал колледждердің шығарып жатқандары ол мамандар басқа. Түсінікті. Сондықтан осы екеуін бір бірін басын қосуымыз керек. Соның аясында біз қазір үлкен жұмыс жасап жатырмыз. Түсінікті. Жалпы мынау енді кәсіпкерлердің алдында пайда болған кедергілерге қатысты бүгін бірталай қаржы тартылатын туралы айтты. Оның ішінде мынау халықаралық ұйымдардан 65 миллиард теңге бар екен, бірыңғай жинақтаушы ұйымдар тапқа қорынан 200 миллиард теңге. Жалпы олар қалай жұмсалады деп, қандай бағыттарға деген сияқты сұрақ туындайды. Бұл енді үлкен көмек болады. Біз ойлаймыз, енді ең біріншіден өндеу саласы, мынау ауыл шаруашылығының өндеуі,
Және басқа да мынау ең біріншіден сол өңдеу саласына жіберуіміз керек. Өйткені сол жақта ең қиын болып жатқан. Мына қазіргі әлемдік дағдарысқа байланысты пайда болған кедергіден біз тығырықтан алып шыға ала ма осындай қаржылық қолдау? Қалай ойлайсыз? Бұл бірнеше жаңағы пункттер жасалу керек. Ең біріншіден осы қаржылау қолдау. Екіншіден мынау әсіресе мынау өткен 15-15 жылдың аяқ жағында бізде өте көп жаңа тексерістер көбейіп кетті. Егер өздеріңіз білесіздер, 14-ші жылы елбасы мораторий жарияланған болатын, сол кезде кішкене кәсіпкерлер басын көтеріп, біраз жұмыс жақсы жүрген болатын. Енді 2015 жылдың жаңа нәтижесімен қарайтын болсақ, біз 51 мыңнан астам тексеру болыпты біздің кәсіпкерлер. Қазір кәсіпкерлер соның өзінің өнімін шығарумен емес, сол жаңа тексеруші мемлекеттік органдармен арпалысумен айналысып жүр. Сондықтан бұл жерден тағы да бір қадам жасалу керек, бұл тексерістерді азайту керек. Сіз өте дұрыс айтасыз, мынау бизнеске қолдау тек қана қаржылай үлгіде емес, жалпы ыңғайлы, қолайлы жағдай жасау керек. Осы бағытта бұдан басқа тағы қандай шаралар атқарылып жатыр? Бизнеске жайлы климат жасау бағытында. Енді бұл жерде мынау ең біріншіден сол қаражат, екіншіден мынау мемлекеттік сатып алуды бұруымыз керек. Мынау қазақстандық жаңағы нені көтеруіміз керек, казахстанское содержание дейміз ғой. Қазақстандық үлесі. Одан кейін үшіншіден мынау экспорттап жатқан кәсіпорындарға, оларға да көмек көрсетуіміз керек. Мынау қазір мемлекетіміздің көршілес елінде, мынау Қытай Республикасында, соның Ресей Федерациясының әсіресе ауыл шаруашылығының өте үлкен сұраныстар келіп түсіп жатыр Қазақстанға. Мынау ет жағынан, көкөніс жағынан, басқа да жаңағы ауыл шаруашылық өнімдері жағынан үлкен сұраныстар түсіп жатыр. Соған біз қазір бетімізді бұрып, сол кәсіпорындарды көбейтуіміз керек. Мынау қазір өткен айда ғана біз бірінші состав жаңағы пойызбенен мынау өсімдік майын жіберген болатынбыз Қытайға. Сонда 2 күннің ішінде жаңа сол Пекинде май сатылып кетті. Қазір енді Қазақстан майы ол бренд болып саналады Қытайда. Сондықтан осы жағын көбейтуіміз керек, көкөніс жағын көбейтуіміз керек. Бұл жерде үлкен мүмкіншіліктер ашылып жатыр. Бұдан бөлек енді осы сіздің ұлттық кәсіпкерлер палатасының жанынан осы бірер ай бұрын іске қосылды деп естідім, мынау бизнесті дамытудың өңірлік картасы. Оның барысы қалай, енді қысқаша айтып бере аласыз? Ол жерге мынау сол картаның ішіне біз көптеген мынау инвестициялық жобаларды кіргіздік. Өйткені мынау көптеген инвестициялар жобалар бар, бірақ қаржы тапшы. Қаржы жоқ, кейбір кезде соны жаңағы шетелдік инвесторларды тартамыз деп жұмыс жасап жүреміз. Мына бұл карта, ол электрондық карта интернетте, соның ішінде біздің инвестициялық жобалардың бәрі ішінде қарастырылған. Біз оларды шетелдегі біздің қазақстандық мынау елшілердің бәріне сол картаны бердік. Одан кейін шет мемлекеттердің осындағы елшілерге де сол картаны бердік. Енді олар сол карта арқылы осы жаққа инвесторларды іздейтін болады. Ол өте үлкен көмек. Нұржан Бауыржанұлы, өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі. Енді әдегенде 15 минутымыз өте шығыпты. Сондықтан негізгі деген сұрақтарыма жауап алдым. Сондықтан осылай студиямызға келіп өз пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Рахмет. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасының орынбасары Нұржан Әлтаев болды.